Өңірімізде орақ науқаны жалғасуда. Облыста алтындан егілген алқаптардың жалпы аумағы 2 миллион 801 мың гектар болса, қазірде соның 396 мыңындағы дақылдар орылған. Бұл жұмыстың тек 14% құрайды. Бүгінде Тайынша ауданының диқандары көш бастап келеді. Мұндағы аграрийлер 52 мың гектар жердегі егінді ұлатқан. Ал Уәлиханов ауданы бойынша бұл көрсеткіш бар болғаны 13 мың гектарды құрайды. Өңір бойынша 230 мың гектар аумақтағы астық соғылған. Нәтижесінде 131 мың тоннадай бидай бастырылды. Әзірге гектар берекелігі 14,2 центнерді құрап отыр.